Шығыс Қазақстан облысында қара түнекте отырған тұрғындар бар. Электр жарғынсыз әбден қиналған халық қала басшылығы жылда уәде береді, бірақ ертеңінде айтқан сөздерін ұмытып кетеді деп көңілдер қалған. Ал құр уәдеге сенген ауыл қариялары қуанғаннан тіпті қала әкімінің қолын да сүйіп талай мәрте алғыстарын жаудырыпты. Осыдан 10 шақты жыл бұрын ғана бой көтерген шағын ауданынан мемлекеттік бағдарламамен үй алған ел жұрт қуанған еді. Жаңа ықшам ауданының жолы да ондағы халықты қажытқан. Қазір басты мәселе жарық. Облыс басшысы Даниал Ахметов пен қала әкімі Жақсылық Омар 4 жыл бұрын электр энергиясын қосып береміз дегенде. Сол сөзді естіген ел жас балаша қуанып, енді бүгін дәл сол жас баладай алдандық деп отыр. Қаланың әкімі халықпен кездесуінде бізге айтты, ақша бөлінді. Міне бастаймыз, осы жылдың соңына дейін барлықтарыңызда электр желісі тартылады деп уәде берген болатын. Ол кісінің енді әгі кемпірлеріміз қолынан сүйіп өзінше мәз боп қуанып рахметімізді айтып кетіп ек, жоқ болды. Айтқан сөзімізге иә жарайды, міне жасап жатырмыз, жасағалы жатырмыз, ақша бөлінді деп барған уақытта сылап сипап аға көке деп шығарып салады, соны ертеңінде соны ұмытып кетеді. Жарық тартатын мердігер компания «Экспертиза и аналитика» жауапкершілігі шектеулі серіктестігі биыл дәл осы маусым айының 30 күні жұмысты аяқтауы тиіс болған. Оған дәлел болатын мына құжат ауылға кіреберіс жерде міне ілулі тұр. Бірақ нәтиже жоқ. Бастапқыда орнатқан бірнеше электр бағандарын қайта құлатып алып та кетіпті. Жарықсыз отырған ел тіпті ұялы телефондарын қуаттау үшін қиналады. Ал мына тұрмыстық техникалардың жұмыс істемегеніне 5-6 жыл болған. Мұздатқыш жай ғана зат сақтайтын құралға айналған, ал тоңазытқыш сувенир ретінде тұр. Ал тапсырыс беруші қала әкімдігінің құрылыс бөлімінің қызметкерлері бас мердігерді жауапсыз деп кінәлады. Соттың шешімі бойынша бұл компаниямен договор бұзылды. Енді жаңадан қазір біз конкурсты жариялаймыз. Жаңадан бір мердігер компания болып, соған ақшаны төлетіп, сол жұмысты бітіреміз. Байқау жарияланып, жеңімпаз компания анықталғанша 45 күн уақыт қажет. Одан кейін талай жыл жыр болған жарық бірден жанама, әлде тағы жанбай қалама, ол жағы да белгісіз. Жан Болат, Саниязи информбюро, Шығыс Қазақстан облысы.